Сәлем достар, қазіргі технологиялар дамыған 21-ші. Таныс дауыс па? Осы дауысты естіп, арнасына тіркеліп, лайк басасыздар. Бірақ осы дауыстың артында кім тұрғанын білмейсіз. Бүгінгі видеода Smart Қазақ арнасының авторы Игіліков Бақытбек ағамыз жайлы айтатын боламыз. Елдің ішінде YouTube'дан подписчик жинау тұрмақ. YouTube'тың не екенін білмейтін адамдар болған. Ал Бақытбек YouTube'дан пайда табуға болатынын білген. Және сол уақыттан бері Minecraft түсіретін, мультфильмді бастайтын және тағы да басқа контенттерге арнап, ондаған арна ашқан. Олардың кейбіреулері YouTube'тың қатал заңдарының кесірінен блокқа түссе, кейбіреулерін алаяқтар ұрлап алған. Бақытбек осы уақыттарда бірнеше идеялар ойлап жүрді және өзінің қолынан келетін жаңа контент тауып, сол контентке видеолар түсіріп, қазіргі Smart Қазақ арнасы пайда болды. Каналдың атын ойлап табу көп ютуберлерге қиындық туғызады. Бір күні оның әкесі үйге жаңа теледидар әкеледі. Келген қонақтардың көбісі Smart TV ма деп сұраған. Ал Бақытбекке бұл жақсы идея туғызады. Smart TV секілді барша қазаққа пайдалы дүниенің барлығын көрсетіп шығуға болады деген оймен каналдың атын Smart Қазақ деп қояды. Ал қазіргі таңда Smart Қазақ арнасы ешқандай хайыпсыз танымалдылыққа ие болды. Достар, ана тілді контентпен ешқандай боғаусыз дамыған каналдар өте аз. Smart Қазақ арнасы сондай каналдардың бірі.